қыздар, біз қазір творожный пирог с ягодами жасап көретін боламыз. Жасалу жолы өте оңай. Ең алдымен бізге 500 грамм творог, 100 грамм сахарная пудра, 100 грамм қант, 100 грамм қаймақ қажет, және 3 жұмыртқа, 10 грамм разрыхлитель, және 150 грамм сары май қажет болады, және біздің тортымыздың бетіне осындай замороженные ягоды қажет, және 250-260 грамм ұн қажет болады. Қыздар, ең алдымен біз майды осылай теоркадан өткізіп алатын боламыз. Майды толықтай теоркадан өткізіп болдық. Енді онымен араластырамыз. Так, барлығын араластырып болған соң, осы қамырға 100 грамм сахарына пудраны қосып, тағы араластырып боламыз. Сахарная пудра на араластыр болып, разрыхлитель қосам, және бір жұмыртқа қосатын болам. Және барлығын араластырамыз. Егерде қамыр әлі де қолға жабысып жатқан болса, кішкене ұн қосуға болады. Қазір мен кішкене ұн қосам. Осымен біздің қамыр дайын болды. Бұны орап, тоңазытқышқа жіберетін боламыз. Қыздар, енді біз жаңағы қамырдың үстінен құятын сұйықтықты дайындайтын болсақ, ең алдымен бізге 500 грамм творог қажет болады. Барлығын бір ыдысқа саламыз. Бірінші творог, сосын қаймақ. Ама 500 грамм. Сосын 100 грамм сахарды қосамыз. Және осылардың үстінен 2 жұмыртқаны жарып салатын боламыз. Енді осының барлығын блендердің көмегімен майдалап шығамыз. Так, біздің жаңа заттарымыздың барлығы осындай сұйық күйге енді. Енді бізге қамырды жаю үшін осындай форма қажет болады. Қамырды осы форманың бетіне жайып, осы сұйықтықты құятын боламыз. Біз қамырды холодильниктен алып шықтық. Енді осы форманың бетінде осыған туралап жайып шығатын боламыз. Осы уақытта печкамыз 150-180 градуста қызып тұруға жет. Шет-шеттеріндегі бортиктерінің барлығына кигізіп жұрамыз. Қамырды барлық жеріне бір тегіз жайып шықтық. Енді осын үстіне торықтан сенген сұйықтықты құятын боламыз. Осыны сен құйып шығамыз. Енді бұны беті тегіз шығу үшін осы лопатамен тегістейміз. Барынша шеттеріне тиіп кетпеуге, тегізбеуге тырысыңыздар, өйткені пісіп жатқан кезінде шетте шетіне тиген творог күйіп, әдемі көрінбей қалады. Замороженный
әртүрлі ягодалар қоятын боламыз. Мен қазір бетіне себіп жатқан бұл черника. Енді біз духовкаға 180 немесе 150 градуста, кейбір печкаларда 180 градуста, ал конвекциясы бар духовкаларда 150 градуста пісіруге болады. 20-30 минут пісіретін боламыз. Достар, бүгінгі біздің творожный пирогымыз осымен дайын болды. Егер де рецепт ұнаса, міндетті түрде жасап көріп, өзіңіздің жақындарыңызды қуантыңыздар. Қыздар, осымен біздің онлайн сабағымыз бітті. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Ұнаса жасап көріп, суретін Инстаграмға салып, мені белгілеңіз және отзыв қалдырсаңыз, мен өте қуанышты болатын. Алдағы уақытта басқа да онлайн курстарда кездесеміз деп ойлаймын. Рахмет.